Қайырлы таң, ардақты ағайын. Ассалаумы ғалейкум, ТДК Хрейгі телеарнасының құрметті телекөрермендері. Жаңа апта сәтті басталғай, табыстарыңыз мол болсын, денсаулықтарыңыз мұқты болсын. Отбасыларыңыз аман болсын, көңілгілеріңіз көтеріңкі болсын дейміз. Таңғы астарыңыз дәмді болсын, жұмыстарыңызға береке берсін деген әдемі тілектерді өздеріңізге арнай отыра арайлы таң бағдарламасын бастаймыз. Яқпаян, арман асқақ, мақсаты бекен біздің көрермендеріміздің көңілге көтеріңкі болу үшін алдымен әнтінді балайық. Иә, қиналғанда қуанта білетін, жабырқағанда көңіліңізді көтеретін құдіреті күшті музыка сіздер үшін. Иә, осындай керемет әсем әннен соң көрермендеріміздің көңілі көтеріліп, бір серпіліп қалды деген сеніммен хабарымызды одан әрі қарай жалғастырайық. Өткен күн кеше тарих, келер күн ертең сыр. Ал бүгінгі күн сый деп қорқытпауымыз айтып кеткендей, бүгінгі күндеріңіз жаратқан, сыйлаған сыйымыз жақсылыққа толы болсын. Осы орайда тарих беттерінде елеулі оқиғалармен есте қалған айтулы даталарды назарларыңызға ұсынамыз. Бізбен бірге болыңыздар, атаулы күн айдары сіздер үшін. Thank you.
Бүгін Қазақстанда еңбек күні. Қазақстан Республикасы президентінің 2013 жылғы 22 қарашадағы нөмірі 698 жарлығымен Қазақстанда еңбек күні мерекесі белгіленді. Ол 42 айының соңғы күндерінде атап өтіледі. Аталған мерекенің басты мақсаты мемлекет басшысының жалпыға ортақ еңбек қоғамын құру шеңберіндегі өндіруші еңбекті ынталандыру, жастар арасында жұмысшы кәсібін насихаттау және жұмысшы әулетіндегі көпжылдық дәстүрді нығайту. Сонымен қатар Қазақстанда машина жасаушылар күні. Бұл кәсіби мереке алғаш рет 1981 жылы КСРО кезінде тойланған. Кеңес одағы тарағаннан кейін бұл мерекені Беларусь, Қырғызстан, Ресей де өз күнтізбелерінде қалдырды. Дүниежүзілік жүрек күні 2001 жылдан бастап Дүниежүзілік жүрек федерациясының бастамасымен жүрек ауруларының қауіптілігін насихаттау мақсатында атап өтіледі. Саңыраулардың халықаралық күні жыл сайын қыркүйектің соңғы жексенбісінде аталып өтіледі. Ол 1951 жылы бүкіл әлемдік керең мылқаулар федерациясының құрылуына байланысты бекітілген. 2013 жылы қазақстандық шал лентасы Ресейдің Анапа қаласында өткен ТМД, Латвия, Литва және Эстония елдерінің «Киношок 2013» атты 22-ші ашық кинофестивалінде бас жүлдені жеңіп алды. Фильмнің сценарисі әрі режиссері Ермек Тұрсынов кинофестивальдің бас жүлдесін «Алтын лозаны» иеленді. Ал аталған фильмде басты рөлді сомдаған Ерболат Тоғызақов «Үздік ер адам» рөлі аталымындағы жүлдені жеңіп алды. Бүгін актриса Ресейдің халық әртісі Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі Арынбасарова Наталья Утеуліқызы дүниеге келген. Көңілсіз берген қымыздан көңілді берген шай артық. Жапалап берген жасықтан жағып жеген май артық. Я, қазақ халқы қашанда асқа, тағамға үлкен мән берген. Бүгінде қымыз бен құртты, қаймақ пен майымызды күнделікті өмірде қолдануға тырыссақ та, қонақ келген әзірінде түрлі дәмін тіл үйірер салаттарды әзірлеуді дағдыға айналдырған сияқтымыз. Ендеше дәл қазір аспаздарымыз дайындайтын дәмді тағам түрлері сіздер үшін, құрметті көрермен. Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер, қайырлы таң. Бүгінгі таңда біз сіздермен бірге тауықты өсетімен және саңырау қосылған тағамды әзірлейтін боламыз. Оған бізге әрине керегі кілегей басы, саңырау құлақ, пияз және тауықтың төсеті. Ең басы тауықтың төсетін аламыз. Тауықтың төсетін алып, дәл осылайша әдемілеп, жақсылап тура боламыз. Тауық етінен де өзінің талғам бойынша мүмкін 100 граммдан, мүмкін одан жоғары қосса да болады. Келесі кезекте саңырау құлақты алып, орташа бір саңырау құлақ болатын болса, бұны бір 4-ке болмаса 5-ке бөлуге болады. Және тағы да пиязды да ұзын шағылып, мүмкін ұзыннан әдемдеп тура болса болады. Сковородкамызды қоямыз. Бастысы сковородкамыз жақсылап қызып алғаннан кейін майды құйсақ та болады. Жақсылап майды құйып алып, басқа заттарымызды дайындап, сковородкамыз қызғанын күтеміз. Ең бастысы алдымен саңырау құлақтарымызды жақсылап қуырып аламыз. Одан кейін әрине тауықтың төсеті мен соңынша пиязды қоссақ та болады. Саңырау құлақты жақсылап қуырып, жаңағындай әдемі болғанша бір қызарған түрге енгізсек, өте бір өзінің дәмін де керемет түрінде алады деп те айтсақ болады. Дәменен тауықтың төсетінде сала берсек болады. Басы олардың арасын сковородкаға ашып салу, ең басы жабыс қалмаса болғаны. Және де қара бұрысында қосып жерсек болады. Енді асықпай пиязымызды сала берсек те болады. Сер алдында дайын болып қалған кейінде клейді қосып, жақсылап тағы да бір араластырып жібереміз.
клейдинг дәмен тағы да бір азып тұз қосып жіберсек те болады. Осылайша бүгінгі біздің саңырғалақпен бірге тауықтың төс етінен жасалған клейгей дәмі бар тамағымыз дайын болды. Бұған да бір өзінің көркін беретін тағамға базилик жапырағын қоссақ болады. Бұл әрине өзінің бір жағынан өте керемет иісін бере тұрып, және тамаққа сондай бір әсемдік бір көрсетеді. Құрметті көрермендер, міне бүгінгі таңда біз тауық төс етімен бірге жасалған және саңырауқтар қосылған сондай бір керемет тағамды дайындадық. Бәріңізге ас болсын. Аталмыш тағамның құрамын еске сақтап алды деген ойдамыз. Егер де ұмыт қалдырған тұстарыңыз болса, біздің арнамыздың ресми сайтынан хабарымызды қайта тамашалауға болады. Есбол, білесің бе, саңырауқұлақ қосылған дәмді тағам дайындалғаннан кейін барып, саңырауқұлақ түйіру маусымы келгенде жаңа есіме түсіп жатыр. Әрине, Ақпаян, дәл қазір орман кезіп, осы бір өсімдіктің пайдалы түрлерін теріп жүрген жандарға бізден бір пайдалы кеңес болатын секілді. Негізінде саңырауқұлақты теруді ертегіден оқып, немесе теледидардан көрген болмаса, саңырауқұлақтың біз білмейтін өте ерекше түрлері бар екен. Оны көпшілік біле бермейді, ендеше саңырауқұлақтың басқа да өзгеше түрлерімен таныс болыңыздар. Келесі материал өздеріңіз үшін. Саңырауқұлақтың бағасы картоп, қырыққабат, қияр сынды тағы басқа көкөністердің құнынан әлдеқайда қымбат. Өйткені жаз бойы жердің бар нәрін бойына сіңіріп, күзде өнім береді. Жеуге жарамды саңырауқұлақтар қозы құйрық құрамында қарашірігі мол, ылғалды топырақта өседі. Орманда, шалғындықта, бақша өсімдіктерінің арасында кездеседі. Сондықтан оның кәдімгі қозы құйрық, шалғынды қозы құйрық, орман қозы құйрығы деген түрлері бар. Қалпағының үстіңгі беті ақ, астыңғы жағы қатпарлы, қызғылт түсті. Қалпағының диаметрі 15 сантиметр, діңгегінің ұзындығы 10 сантиметр, ал ені 2-2,5 сантиметрге жетеді. Құрамында 20-30% нәр өз, май, минералды заттар, дәрумендер, микроэлементтерден темір, кальций, мырыш, йод, калий, фосфор бар. Сондықтан жеуге жарамды саңырауқұлақтардың 300-ге жуық түрлері белгілі. Ақ саңырауқұлақ, қайың, емен, шырша, қарағай, шамшат, қарағаш, шаған ағаштарының астында өседі. Қайың маңында өскен саңырауқұлақ қалпағының үстіңгі беті ақшыл сұрғылт, астыңғы жағы ақ, хош иісті, өсіп тұрған жеріне қарай түстері де құбылмалы. Діңгегінің ұзындығы 10 сантиметр, қалпағының диаметрі 20 сантиметр. Қайың саңырауқұлағы қайыңды орманда топырақтың жылылығы 16 градуста, ылғалдылығы 53-98%-ға жеткенде дами бастайды. Діңгегінің биіктігі 4-15 сантиметр, жуандығы 1-3 сантиметр. Қалпағының диаметрі 5-15 сантиметр. 10 күн ішінде теріп алмаса, жеуге жарамсыз болып қалады. Қайыңның тамыры мен селбесіп, микроза түзеді, ағашқа пайда келтіреді. Кептірілген саңырауқұлақтың қуаттылығы баклажан мен қарабидай нанының қуаттылығымен тең. Қайың саңырауқұлағын кептіргенде қараят, күзгі түбіртек өте тез өсет. Құрамында су 91%, нәруіз 2,5%, крахмал, қан 3,8%, май 0,4%, тұз 0,8%, жасуынық 0,9%. Түбіртегінде ақ түсті жарғақта белдеушесі бар. Қуаттылығы сәбіз, орам жапырақ, қияр, қызанақтан әлде қайда жоғары саналады. Ол айранның қуаттылығымен пара-пар келеді. Құрметті көрермен, дәл қазір теледидарларыңызда арайлы таң хабары жүріп жатырған естеріңізге сала кетеміз. Жалпы Ақпаян, ырым тыйымға сенетін адамдардың өзі бірнеше санатқа бөлінеді екен. Ол адамның жаратылысымен болмысына байланысты екен. Мысалы, бір санаттағы адамдар күнделікті күнін жұлдыздар болжамына қарап жоспарлайтынын жасырын емес. Ендеше Есбол, дәл қазір жұлдыз жорамал айдарына кезек бергеніміз жөн сияқты. Бүгінгі жұлдыздар болжамы кімге қандай тосын сый, жағымды жайттар сыйлар екен, мұны тұрақты айдардан біле аласыздар. Тоқты, жаңа күнді жалғыз қарсы алмас үшін телефон нөміріңізді ауыстырмаңыз. Өзіңіз күткен адам қоңырау шалады. Торпақ, бүгін сізде бостандық күні болады. Не қаласаңыз, соны жасаңыз. Біреу кедергі келтіргісі келеді, себебі сіздің қуанышыңызды көре алмайтындар көп. Егіздер, сіз күткен жаңалық болады, осы жаңалықтан соң өміріңіз өзгеріп сала береді. Шаян, сенетін адам табу қиындап барады. Әсіресе өзім деп ойлаған адамың сені сатып кетіп жатса, шыдамды болыңыз, мұндай адамдардан ертерек құтылғаныңыз жақсы болады.
Арыстан, бүгін сіз ортаның нағыз қыздырушысы боласыз. Керемет көңілке сыйлағаныңыз үшін көп алғыс аласыз. Бекеш, бүгін бір сыңар шылығыңызды таппасаңыз, қайғырмаңыз. Соның есебіне өмірлік сыңарыңызды табасыз, бақытты боласыз. Таразы, бүгінгі күніңіз керемет өтпек. Таң атқаннан бастап күн сізге тек қуаныш сыйлайды. Саршаян, бүгін сізде есеп беретін күн. Осы уақытқа дейін жасаған жақсылықтарыңыз үшін есеп беріп сыйақы аласыз. Мерген, сіздің болашақ туралы арманыңыз алыстап кеткендей, бірақ уақыт өте келе мүлде олай емес екендігіне көзіңіз жетеді. Армандай білу де өнер. Тауешкі, сіз бақыт құсын күтудесіз. Ол алысқа ұшқан жоқ, жай қолайлы сәтте сіздің басыңызға қонуды ойлап жүр. Суғойғыш, сіздің әзіріңізді түсінбейтін адамдарды несіне қасыңызға жинап жүрсіз? Жақсы достарыңызды қасыңызға берік ұстап, ақмақтарды алсыстаңыз. Балықтар, бүгін көп энергия жұмсамай тіке баратын жеріңізге барып келіп, үйде теледидар алдында сүйікті асыңызды жеп, өзіңізге кешкі демалыс жасаңыз. Есбол, негізі күннің сәтті немесе сәтсіз болуы адамның ішкі ойымен түйсігіне де байланысты дейді психологтар. Ендеше дәл қазір қызықты жаңалықтар айдарына кезек беріп, әлемде болып жатқан оқиғаларды тізбектеп шығайық. Ақ баян, әлемде талай қызық бар. Ендеше арнамыз қосулы болсын, бізбен бірге болыңыздар. Австралияның Woolworths супермаркеті жемісінен табылған инеге байланысты бүгінде ине сатылымын тоқтатты. Әзірге қашан сатыла бастайтыны белгісіз. Бұл туралы жергілікті ақпарат құралдары хабарлады. Естеріңізге сала кетейік, бұдан 2 күн бұрын тәртіп сақшылары осы іске қатысты күдіктіні қамауға алды. Полицияның айтуынша жасөспірім бұл қылмысты ойын үшін жасаған көрінеді. Бұған дейін хабарлағанымыздай, ішіне ине тығылған банан мен құлпынай жеп 10 адам жарақат алған еді. Алғашында оңтүстік Уэльс штатындағы фермалардың тұрғындары дабыл қақса, артынша қауіпті жемістер елдің өзге де аймақтарында тіркеле бастады. Жергілікті билік бұзақы 15 жылға сотталады деп жариялаған болатын. Климаттың күрт өзгеруіне байланысты Австралия халқы наразылық шеруге шықты. Кеме бортында ұйымдастырылған шарада жұрт үкіметтен қоршаған ортаны қорғауға бағытталған шараларды қолға алуды талап еткен. Ақпарат көздерінің хабарлауынша, мұндай шара 95 әлем елінде өткен. Шерушілер таза энергия көзін пайдаланып, денсаулыққа зиян газдың шығуын және ағаштарды кесуін тоқтату керек деген шарт қойды. Шеру Калифорнияда климаттық өзгеруіне байланысты өтетін саммит қарсаңында әдейі ұйымдастырылып отыр. Ғаламшарға қауіп төніп тұр. Климатты емес, жүйені өзгерту керек деген ұранмен Франция тұрғындары бас көтерді. Белсенділер үкіметтің саясатына көңіл толмай, өз қызметінен кеткен елдің бұрынғы экология министрі Николя Юльге өз қолдауларында көрсетіп жатқан. Үш шара Сан-Франциско қаласында өз мәресіне жетті. Мұндай ашуға бой алдырған халық ағай басшысы Дональд Трамптың климат жөніндегі Париж келісімінен шығу керек деген саясатын қатаң сынға алыпты. Қадірменді көрермен, мінекей қызықты жаңалықтарға да қанық болдық. Енді дәл қазір кезекті пайдалы кеңес айдарына бергенді жөн санап отырмыз. Бұл айдардың да сіздерге ұсынар тосын сыйы көп. Яқ баян, біз әр бағдарлама сайын көрерменге қаражатын шығындамай, әр нәрсені қолдан жасап үйренулер үшін жағдай туғызатынымыз рас. Ал егер де өз қолыңызбен блокнот жасап үйренгіңіз келсе, алдағы бейнезікке мұқият назар аударыңыздар.
Мінеке, қадырменді көрермен, бізге берілген жарты сағат уақытымызда сырғи өтіп кетті. Әр шаңыраққа баянды бақ тілейміз. Ерте тұрыңыздар, шынығыңыздар, Арайлы таң бағдарламасымен бірге болыңыздар. Ал біз керемет сұлу сазды әсем әуенмен бағдарламамызды қорытындылаймыз. Ертеңге дейін аман саулықта жүздескенше. Келмедің сен келер деп күткен едің Дәрменім жоқ өзіңсіз түкке мені Қарасаңшы тағдырдың тағы маған Махаббаттың азабын жүктегені Жан мен бірге болу жүрегімнің қалауы емес болсын мейлі бейнең емес сен ұмыту оңай демес ұмытар ем ұнатпасам ұнатқан соң олай емес сен ойлаймын гүлді жел тербеткенде Дертімді емдеткенге Көргенде ғой көзіңмен қалай мені Қалғанымды мұңайып сен кеткенде Жаным мұңай бер